Сәлем достар, қайырлы күн, қалайсыздар? Мен бүгін кешкі асқа осындай өте ерекше, әрі дәмді бауырдан жасалған торт жасадым. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Ұнайтынына сенімдімін. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізде керекті заттарымыз күнделікті қолданатын заттар десем де болады. Үйдегі заттар. Ең бастысы бауыр. Бауыр бұл жерде сиырдың бауыры, 400-500 грамм бауыр жеткілікті. Осылайынан блендердің көмегімен мен жақсылап бауырымды біркелкі қылып ездім. Егер де сіздерде блендер болмаған жағдайда ет тартқыш қолдансаңыздар болады. Осылай блендердің көмегімен жақсылап түйіршіктерін қалдырмай ездім. Маған бар жоғы 2-3 минут қана жеткілікті болды. Және де үстіне жұмыртқамызды, 2 жұмыртқамызды салып, тағы да араластырамыз. Венчикпен болмаса вилка қолдана берсеңіздер болады. Осылай тағы араластырамыз. Және де үстіне 1 стакан сүтімді, тұзымды және ұнымды жай-жайдан салып отырдым. Кәдімгі құймақтың қамыры тәріздес. Құймақтың қамырына салған ұн сияқты жай-жайдан салып, қамырымды өзім қарап, осылай сұйықтау қылып дайындадым. Қатты қою қылудың қажеті жоқ, себебі жәнегі тапаға салған кезде қиындау болады. Оның үстіне осылай майымызды салып, тағы блендердің көмегімен біркелкі қылып, ұнымның түйіршіктерін қалдырмай, қамырымды дайындап алдым. Сұйықтау, қатты қою емес. Және де бұл жерде бізде торттың арасына жағылатын соус деп айтсам болады. Кәдімгі 3 желание және чеснок, укроп, петрушка қолдандым соусқа. Осылайынан араластырып аламыз. Одан кейін бізде бұл жерде сәбіз және пиязды мен алдын ала дайындадым. Пиязымды турап, сәбізімді теркадан өткізіп, салмасын дайындап қойдым. Бұларды біз әлі қуырып аламыз. Және осы жерде қазір соусымды дайындап, шамалы уақытқа қойып қоям. Келесі бізде кәдімгі құймақ пісіретін блиницаға мен пісіріп алдым. Осылай блиница қолдансаңыздар болады. 1 рет қана май жақсаңыздар, сол жеткілікті, жабыспайды. 1-1,5 ожаудай құйдым бауырдан жасалған қамырымды. Осылайынан тесіктер пайда болып пісті деген кезде келесі бетіне аударасыз. Қараңыздар, өте әдемі, ешқандай қиындықсыз аударасыз, жабыспайды. Қараңыздар, келесі бізде немізді салмамызды дайындап аламыз. Салмамыз бірінші пиязымды жақсылап осылайынан қуырып, үстіне тұзымды және сәбізімді салып қуырамын. Шамалы 10 минуттай қуырып аламыз. Жақсылап өлтіріп, әдемі қылып қуырып аламыз. Келесі бізде бауырдан жасалған қамыр күлшелерімізді осылайынан үстіне бірінші соусымызды салып жағып шығамыз. Жақсылап барлық жеріне әдемілеп жағып шығамыз. Үстіне және сәбіз бен пияздан жасалған салмамызды, бұл жерге сәбізден пиязға тағы да укроп, петрушка өзіңіз білесіз, салсаңыз да болады. Осылайынан салып, біркелкі қылып салмасын салып шығамыз. Үстіне тағы да күлшемізді жауып, тура осылайынан қайталай береміз. Өзіңізге қалауыңыздағыдай қылып торт жасасаңыз болады. Қанша үлкендігі қанша болса да өзіңіз білесіз. Бұл жердегі күлшелер бізге көптік қылды. 4-5 күлшемді артыға алып қалдым. Қалғаннан торт шығардым. Осылай істей бересіздер, осылай үстіне құрай бересіздер. Қараңыздар, өте әдемі. Дастарханға қойсаңыздар болады. Өте тойымды десем болады. Істеп